Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан медиация институты құрылатын болды. Бұл туралы бүгін Елордада өткен алқалы жиында айтылды. Жаңа институттың ерекшелігі онда ұлтаралық жанжалдар шешілмек. Бүгінде республика бойынша 40-қа жуық медиация орталығы жұмыс жасайды. Әрқайсысында жылына шамамен 70 іс қаралады екен. Мысалы, Алматы қаласының аудандық сотында биылғы 7 айда 18 іс сотқа жетпей осы тәсілмен шешіліпті. Жалпы елімізде медиация туралы заң осыдан 4 жыл бұрын қабылданып күшіне енді. Бұл ұғым тұрмысымызда жақында енгенімізбен дәстүрімізде бұрыннан бар екенін айта кету керек. Оған қазақтың белді билері дәлел. Қызбек фильмін есіңізге түсірсеңіз, сонда Қызбек араша ретінде өз жаулығын тастап жерге сондай араша болатын. Сондай араша әрине біздің қанымызда да дәстүрімізде де бар. Ол қазіргі заманға медиация үрдісі бізде дамып келе жатыр деп айтсақ болады. Мемлекеттік хатшы Гүлшар Әбдіқалықова Семейдің мәдени және әлеуметтік нысандарының тыныс-тіршілігімен танысты. Олардың арасында ядролық медицина орталығы да бар. Бұл мекеме жылдың аяғында ашылуы тиіс. Қазір мұнда құрал-жабдықтар жеткізіліп жатыр. Мемлекеттік хатшы медицина қызметкерлерімен кездесіп, олардың жұмыс жоспарларымен танысты. Бүгінгі таңда орталықтың 80 маманы шетелге барып тәжірибе жинақтап келді. Семей өңірінде енді бірнеше әлеуметтік нысандарды қарап жатырмыз. Соның ішінде радиологиялық орталық, бұл Шығыс Қазақстан облысы, білесіздер, онкология ауруының жоғары көрсеткіштер өкінішке орай белгіленіп отыр. Соған байланысты ерте диагностика жасау, оны емдеу уақытылы жаңа методикаларға байланысты қарау осы центр орталықта қаралатын болады. Сондықтан халық игілігіне қызмет істейді деп ойлаймыз. Елімізде 2017 жылдан бастап базалық зейнетақы төлемдері жаңа әдіспен есептеледі. Яғни бастапқы зейнетақы көлемі қазіргідей біркелкі болмайды. Азаматтардың алатын ақшасы жүйеге қанша уақыт қатысқанына байланысты реттеледі. Егер еңбек өтілі 10 жылдан кем болса, базалық зейнетақы мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 50% құрайды. 20 жылдық тәжірибесі бар адамдар 70, ал 30 жылдық өтілге күнкөріс деңгейінің 90% төленеді. Жуырда ғана елбасы қол қойған зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңға осындай норма енгізілген. Құжаттағы өзге де жаңалықтарды денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Светлана Жақыпова түсіндіріп берді. Жаңа құжатқа сай зейнетақы көлемі жұмыс беруші есебінен көбеюі мүмкін. Енді кәсіпкерлер қол астындағы қызметкерлердің еңбекақының 5% көлемінде зейнетақы жарнасын аударуға міндеттеледі. Бұл талап 2018 жылдан бастап енгізілмек. Сіздің еңбекақыңыздан 10% ұстап, енді индивидуальный пенсионный счет дейміз, сол счетта жатқан ақшаныңыз сіздің енді өзіңіздің мұраңыз деп айтуға болады. Ол жаңағы заңда қарастырылған, өзгерістер енгізілген жоқ. Жұмыс беруші сіздерге, сіздер үшін 5% аударып отырса, жаңа 5%-лық жарналар сіздерге мұраға жатпайды. Кәсіп ашып напақа табамын дейтін жастар үшін жағымды жаңалық. Астана қаласының әкімдігі мен даму кәсіпкерлікті дамыту қоры Астана даму жастар жобасын қолға алды. Мамандардың айтуынша, қазіргі уақытта құжаттамалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Содан кейін бағдарлама бойынша қарастырылған 600 миллион теңге екінші деңгейлі банктерге жіберіледі. Несиені 7%-дық үстемемен алуға болады. Айта кетерлігі, жастар кәсіпті кез келген салада аша алады. Бұл бағытта шектеу қойылмайды. Басты талап, бизнесменнің жасы 29-дан аспауы тиіс. Бұдан бөлек мамандар бүгінде шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту бойынша тек жастарға ғана емес, барлық азаматтарға қолдау көрсетіндігін айтып отыр. Бірінші ол банк, екінші деңгейлі банктер арқылы берілетін жеңілдетілген несиелер, ол ұлттық қордан берілетін 6%-дық несие 10 жылға дейінгі субсидия деген құралымыз бар. Субсидия құралы ол жаңағы кәсіпкерлердің банктерден алатын несиелерінің жаңағы сыйақысын төмендетуге байланысты. Бүгінгі күнде моноқалаларда, кіші қалаларда, ауылдық жерлерде ол 4%-ға дейін төмендетіліп отыр. Яғни 14%-лық ставканың 10%-ын мемлекет өз мойнына алып, яғни ауылдық жерлерде, кіші қалаларда қызметін жасаған кәсіпкерлерге 4% ставкамен несие беретін мүмкіндік бүгін пайда болды.
сондай-ақ шағын және орта бизнесті дамыту үшін несе ұлттық валютамен беріледі. Сондықтан Европаның алдыңғы қатарлы банктерімен тығыз байланыс жасалады. Айталық, Азия даму банкімен 500 миллион ақш долларына келісім шарт жасалып, бүгінде қаржының жартысы игерілді. Ал Европаның қайта құру және даму банкі 10 миллиард теңге бөліп отыр. 5 миллиард теңге көлеміндегі алғашқы транш тиісті бағытта игерілсе, қаржының қалған бөлігі жыл соңына дейін белгілі мақсатқа жұмсалмақ. Шығыс Қазақстан облысында өндірілетін тауардың басым бөлігін ауыр өнеркәсіп өнімі құрайды. Дегенмен күнделікті шаруашылық пен жеңіл өнеркәсіп саласы да қарқынды дамып келеді. Әсіресе шағын фабрика мен тігін цех ашқан кәсіпкерлердің саны артқан. Бұл ретте жұмыспен қамту 2020 бизнестің жол картасы 2020 сияқты мемлекеттік бағдарлама бойынша жеңілдетілген несие алып кәсіппен нәсіп тауып отырғандар көп. Ендігі міндет сапаны арттыру. Сондықтан Өскеменде облыстың үздік тауар өндірушілерінің көрмесі өтті. Көрме байқауға ауданнан, қаладан келген 60-тан астам тауар өндіруші қатысты. Солардың бірі Аягөз ауданында тұратын Әділжан Құлқаев. Ол соңғы 8 жылда қайыстан ат әбіздерін жасаумен айналысады. Ертұрман таға шегенен де түр-түрін жасайды. Шебер былтыр мемлекеттен жеңілдетілген несие алып кәсібін кеңейткен. Енді өз бұйымдарын сататын дүкендер желісін көбейтуді көздеп отыр. 2014-те алдым. Жұмыс 2020 бағдарламасынан 2 миллион кредит. Содан мен жұмысымды кеңейтіп отырмыз ақырнап. Қазір 2 адам жұмыс істейміз. Көмекшім бар. Енді ақырын үлкейтіп отырмыз, сияқ сап жатырмыз деген сияқты. Біз бүгінгі таңда дүниежүзілік сауда ұйымына кіріп, жаңағы бүгінгі күннің бірінші жаңағы біз шешетін мәселелер ол тауардың сапасы болып отырған жағдайда бұл көрменің пайдасы өте зор. Біздің жалпы Шығыс Қазақстанның тауар өндірушілерінің бүгінгі бәсекеге қабілетті тауар өндіріп, нарыққа, бүкіл әлемдік нарыққа шығып, өзінің орнын болуы ол бүгінгі атқарушы биліктің де жалпы мына кәсіпкерлер палатасында міндеттерінің бірі. Осы бағытта үлкен жұмыс жүріп жатыр. Енді еліміздегі кез келген қоғамдық ұйым өкілі де су ресурстарын пайдалану туралы тың жобасы болса, гранттық конкурсқа қатыса алады. Ең бастысы жоба суды үнемдеу мен оны тиімді қолдануға бағытталуы тиіс. Бұл байқау еліміздегі жасыл экономика моделіне көшу шараларына серпін бермек. Осыдан бір ай бұрын жарияланған конкурстың басты ұйымдастырушысы Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы. Аталған ұйым барлық аймақтар үшін гранттық конкурс жеңімпаздарына 600 мың доллар қаражат бөліп отыр. Әзірге конкурсқа қатысу шарттары түсіндірілуде. Додаға суды үнемдеу, тіршілік көзінен энергия алу, ағынды суларды қайта қолдану бағытындағы түрлі идеялар қабылданады. Ал жеңімпаздар қазан айында белгілі болады. Да, безусловно, шанс есть у всех, и мало того, я могу. Бізде бір қатып қалған тапсырма немесе қағида жоқ. Мақсатымыз жастардың қоғамдық ұйым өкілдерінің ой өрісіне еркіндік беру, тың идеяларды жүзеге асыруға ықпал ету. Тек басты талап ұсынылған жобалар су ресурсы тақырыбында болуы шарт. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Германияда химиялық зауытта ішінде азот бар бак жарылды. Салдарынан 12 адам жараланған. Дәрігерлер бір науқастың жағдайы мүшкіл екенін айтуда. Оқыс оқиға елдің батысындағы Крефельд қаласында болған. Жарылыс салдарынан цех істен шықты. Апат себептері әзірге белгісіз. Жапония халқы бүгін атом бомбасы құрбандарын еске алды. Биыл осы қайғылы оқиғаға тура 70 жыл болды. Еске алу рәсімі Хиросимада бейбітшілік паркіндегі үнсіздік минутынан басталды. Рәсімде Хиросиманың 55 мыңнан астам тұрғыны жиналды. Бұдан бөлек әлемнің 100-ден астам елінен, оның ішінде Қазақстаннан да келген өкілдер бар. Ел премьер-министрі Синдзо Абе өз баяндамасында Жапонияның ядролық қарусыз әлем құру жолында барлық жағдай жасайтын мәлімдеді. Біздің ел ядролық қарудан зардап шеккен әлемдегі бірден бір ел болды. Бірақ бүкіл жер беті осының арқасында оның қандай зұлмат қару екенін біл. Біріккен ұлттар ұйымының алдағы күзде өтетін бас ассамблеясында ядролық қарусыз әлем құру жайында жаңа бағдарлама ұсынамыз. Кесала кетейік, ақш қарулы күштері 1945 жылдың 6 тамызында Хиросимаға атом бомбасын тастады. Соның салдарынан 150 мыңнан аса адам қаза тапты. Онан кейін де радиоактивті залалдан ондаған мың тұрғын көз жұмды.
Деседе Жапония билігі алдағы уақытта Синдей атом электростанциясын қайта іске қосуды жоспарлап отыр. Премьер-министрдің айтуынша, бұл өнеркәсіп секторының дамуына өз септігін тигізбек. Алайда халық оған үзілді кесілді қарсы. Өйткені Жапон жұртшылығы 2011 жылғы оқиғаны әлі ұмыта қойған жоқ. Ол кезде жер сілкінісі мен цунами салдарынан Фукусима 1 атом электростанциясында апат болған еді. Атсуси Хасина Фукусима маңында тұрады. Мұнда 4 жыл бұрын болған апаттан кейін Жапониядағы барлық атом электростанцияларының қызметі тоқтатылған еді. Алайда биліктің жуырда Сендай станциясын іске қосу жоспары өзіне өзі енді ғана келіп жатқан жергілікті жұрттың үрейін қашырып отыр. Реактордың іске қосылуына менің жеке басым үзілді кесілді қарсымын. Өйткені атомдық энергия қаупі мен адамзаттың оны бақылай алмау мүмкіндігі өте жоғары. Жалпы премьер-министрдің соғыс туралы түк білмейтінін осыдан ақ аңғаруға болады. Қария сондай-ақ Хиросиманың қалай бомбыланғанын да ұмыта алмай келеді. Ол кезде Хасина 17 жаста еді. 1945 жылдың 6 тамызында өз көзіммен көрген сұмдықты сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, дейді ол. Атомдық бомбалаудан кейін достарымды алғаш көргенім әлі есімде. 70 жыл бұрынғы жан түршігерлік оқиға мен үшін күні кеше болғандай. Жапония капитуляциясының 70 жылдығына орай қыркүйекте премьер-министр күншығыс елінің жұртшылығына үндеу жолдауды жоспарлап отыр. Алайда халықтың оны қалай қабылдайтынын дөп басып айту мүмкін емес. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, 24 кезет. Ұлыбритания астанасы Лондонда метро қызметкерлері жұмыстың орнына ереуілге шықты. Салдарынан барлық станциялар жабық тұр. Жұмысшылардың бұлай бас көтеруіне қала мэрінің соңғы бұйрығы түрткі болған. Оған сәйкес 12 қыркүйектен бастап жерасты темір жолының бірнеше желісі демалыс күндері тәулік бойы қызмет көрсету тәртібіне көшу керек. Осыған байланысты ереуілшілер жалақыларын көтеруді талап етті. Алайда метрополитен басшылығы өтемақы ретінде орташа еңбекақыны небары 2%-ға арттыруды ұсынған. Кәсіподақтар одан үзілді кесілді бас тартып отыр. Ел жаңалықтарына оралсақ, мектептердегі оқулық жетіспеушілігі мәселесі тамыздың 15-ге дейін толық шешіледі. Бұл туралы бүгін білім және ғылым министрі Аслан Сарынжипов мәлімдеді. Министр жаңа оқу жылына дайындық барысы туралы 18 тамызда үкімет отырысында баяндама жасамақшы. Бүгінде жергілікті атқарушы органдармен бірлесе жұмыс атқарылып жатыр. Қаражат түгел төленген. Қазір кітаптарды сатып алу мен оларды мектептерге жеткізу жұмыстары атқарылуда. Бүгінге дейін Алматы мектептері оқулық мәселесін толықтай шешкен. Дегенмен кестеден қалып келе жатқан өңірлер де бар. Олар оңтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстары. Әкімдіктер бұл олқылықты белгіленген мерзімге дейін шешеміз деп уәде беріп отыр, дейді Сарынжипов. Барлық өңірлермен қазіргі таңда жұмыс жалғастыруда, оқулықтармен қамтамасыз ету, жаңа мектептерді дайындау, ремонттарды жүргізу, оны осы жұмыс жаңа тамыз айында бәріміз толық бітіреміз деп біз үміттенеміз. Алматы облысындағы мотоцикл айдаушылар мен жол полицейлері бірлесіп жаздың қауіпсіз жолы 2015 деп аталатын мотошер ұйымдастырды. Шара Талдықорған қаласынан басталып, Алматы Өскемен автожолының бойында жалғасты. Мотошеруге қатысушылар күре жолда кетіп бара жатқан жүргізушілерге парақшалар таратты. Онда әрдайым сергек әрі қауіп-қатерден сақ жүруге шақыратын сөздер жазылған. Жалпы бұл шара биыл облыс аумағындағы жол көлік оқиғаларының жиі қайталануына байланысты өткізіліп отыр. Айта кету керек, небары 20 күннің ішінде өңір жолдарында 18 жол көлік оқиғасы болып, 46 адам өмірімен қоштасты. 20-дан астамы жарақат алды. Ал жыл басынан бері аймақта 1000-ға жуық жол көлік оқиғасы тіркелсе, 274 адам қайтыс болған. Түрлі деңгейде жарақат алғандардың қатары 1000-нан асады. Жол патрульдік полиция кезекші жасақтарының орналасуы мен маршруттары өзгертіліп, жаңағы жолдарымыздың аса қауіпті аймақтарына қосымша жасақтар қойылды. Сондықтан болашақта қауіпсіз жол жаяу жүргінші атты жедел алдын алу шаралары өткізіледі. Хабарымыздың соңында Ұлттық банктің бүгінге бекіткен валюта бағамымен таныс болыңыздар. АКШ долларының құны 187 теңге 65 тиын, евро 203 теңге 75 тиынға төмендеді. Ал ресей рублі 2 теңге 99 тиынға тұрақтаса, британ стерлингінің фунты 292 теңге 32 тиынды межелеп тұр. Ал Қытай юаны 30 теңге 22 тиынға тең. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.